аймағымызға келген министр Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы мен Қазақстан электролиз зауытына ат басын бұрып, кәсіпорындардың жұмысымен танысты. Сонымен қатар жөндеуден өтіп жатқан Ертіс-Успен су арнасына да барды. Сапар соңында министр Мағзұм Мырзағалиев Андас шаруа қожалығының жұмысына баға берді. Министр өңірдегі сапар барысында Павлодар алюминий зауытында болды. Онда оған Қазақстан алюминий акционерлік қоғамының экологиялық стратегиясы таныстырылды. Сондай-ақ экология министріне жаңа экологиялық технологиялар бойынша жұмыс істейтін гидрометаллургиялық цех таныстырылды. Сапар барысында Мағзұм Мырзағалиев экологиялық қоғам өкілдерімен кездесіп, сауалдарына жауап берді. Өкінішке қарай осы қабылданған заңнамалық шаралар, яғни осы Ертіс өзеніне қатысты шаралар іс жүзінде болғанымен, бұл өзеннің сапасына кері әсерін тигізетін жобалардың барын жоққа шығаруға болмайды. Бұл судың сапасына өз әсерін тигізеді. Насколько я знаю, несколько лет назад. Менің білімше бірнеше жыл бұрын резерваттың сапасына тиісті статус беру үшін техникалық, экономикалық негіздеме дайындалды. Біз оны соңына дейін жеткізуге дайынбыз. Себебі осыған дейін онда техникалық, биологиялық бірқатар кемшіліктер болды. Сонымен қатар қоғам белсенділері Ертіс тасқынының жай-күйіне алаңдайтындықтарын атап өтті. Ертіс алқабы суды қорғау функциясын орындайды. Ал павлодарлықтар үшін бұл жасыл сүзгі дейді белсенділер. Сондай-ақ экологтар министрден Қазақстан қалаларындағы жасыл желектерді сақтау мәселесіне назар аударуды сұрады. Қоғам белсенділерінің пікірінше қалаларды қоныстандыру мәселесі индустрия министрлігінің қарауында емес, экология министрлігінде болуы тиіс. Іле спикер бастаған делегаттар Ертіс-Успен каналына ат басын тіреді. Бұл канал толығымен іске қосылғаннан кейін тағы 10 мың гектар суармалы алқапты қамтитындай мүмкіндік болады, дейді спикер. Сонымен қатар Андас шаруа қожалығына барып жұмыс барысымен танысты. Біз енді мына суармалы жер үкімет бізге 17-ші жылы салып берген екі емен тұрва, емен инфраструктура дейді ғой. Соны біз қолданып биыл бітірдік, 2100 гектар мына жерде жерді суармалы жер істедік жаңада. Сонда қазір өсіріп жатырмыз картоп 1050 гектар, сәбіз 200 гектар, жонышқа бар 200 гектар, сосын бидай отырғызып жатырмыз севоборотқа. Сапар барысында министр өңірдегі барлық жұмыстар жоспарда сай жүріп жатқандығын тілге тиек етті, және аймақтағы экологиялық мәселелерді шешу жолын қарастыратындығын айтты. Экологиялық мәселелерді зерттеп, соларды анықтап, және де сол экологиялық мәселелерді шешу жолдарын жаңағы шешетін жол картын әзірлейтін боламыз. Бұл жол картасы қазір оның драфты дайын. Экологиялық жағдайға келетін болсақ, Мағзұм Мырзағалиев Павлодар өңірі елдің ластаушыларының бірі екенін айтты. Атмосфераға шығарылатын барлық зиянды заттардың 30% біздің облысымыздан келеді. Сондықтан жұртшылықты тыңдап, барлық мәселелерді мұқият пысықтау маңызды. Самал Қалиқызы, Сабина Рахимбай, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.